Бүгін Шымкентте жылдың қатты ұйтқуы салдарынан 1400 абонент электр жарығынан ажыратылған. Нақтырақ айтқанда оңтүстік Тассай Забада мөлтек ауданында электрлік ток көзінің авариялық өшуі орын алды. Қазір олқылық қалпына келтірілді. Төтеншеліктердің айтуынша зардап шеккендер жоқ. 7 ақпан 2024 жылы Шымкент қаласы Еңбекші ауданы, оңтүстік мөлтек ауданы, Қарат ауданы, Тассай мөлтек ауданы және Әл-Фараби ауданы, Забада мөлтек ауданында желдің ұйтқуы салдарынан авариялық өшуі орын алған. Ал 12-13-те электрлік тоқ көзін қосу жұмыстары толық аяқталды және тұтынушыларға берілді. Бүгін Шымкент қаласында желдің екпіні 20 метр секундына дейін жетсе, ал Түркістанда 18 метр секундты көрсетті. Сонымен қатар өңірде қатты жауын шашын мен қар жауып, көлік қозғалысына қауіп төндірді. Сондықтан республикалық маңызы бар бір қатар жол жабылды. Алматы, Ташкент, Термиз, Ташолы, Түлкібас, Айрам ауданының аумақтарынан өтетін жол. Шымкент бағытынан Қараз, Алматы бағытына қарай. Жүк автокөліктерге шектеу қойылды. Себебі ауа райы күрт өзгеріп, жел мен қардың қатты жауына байланысты. Құрметті жүргізушілер, жолға шықпауларыңызды сұранамыз. Қар мен жауын түнге дейін жалғасады, алайда мамандардың сөзінше, ертең күн жылынып, ауа райы температурасы плюс 11 градусқа дейін көтеріледі. Дейтұрғанмен Түркістан облысының кей аумағында желдің қарқыны 28 метр секундқа дейін жетеді деп күтілуде. Сондықтан төтеншеліктер ұзақ жолға шықпауға шақырады. Әсел Малик, Ерболат Тұрсынбай, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.